Саламатсыздарбы, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы жайлаудың ауасы таза. Жайлаудың ауасы таза тақырыбы аясында бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Оқу мақсаттары мен сабақ мақсаттарына келетін болсақ, оқу мақсаты тура және ауыспалы мағынадағы сөздерді қолдану, ойын әсерлі мазмұнды жеткізу. Жазба жұмыстарында сөзге қосымша жалғауда үндестік заңын ескеріп, орфографиялық нормаға сай дұрыс жазу. Сабақ мақсатына келетін болсақ, тура және ауыспалы мағынадағы сөздерді қолданады, ойын әсерлі мазмұнды жеткізеді және жазба жұмыстарды сөзге қосымша жалғауда үндестік заңын ескеріп, орфографиялық нормаға сай дұрыс жазады. Ендеше сабағымызды бастамас бұрын, біздің бүгінгі тақырыбымызға сай схеманы толтырсақ. Жақсы, ендеше кластерімізді тексерейік. Туған жер, төрт түлік, жасыл жайлау, көшпелі өмір, шаңырақ, биік таулар баурайында, жайлаудағы жаз. Жақсы, сабағымызды бастаймыз. Жаңа сабағымызды бізге бастауға тірек болатын жаңа сөздермен таныс болайық. Жаңа сөздер: күні-түні, день и ночь, қармақ, удочка, жергілікті, местный, айырмашылық, различие, разница, тыныш, тихий, спокойный, бейімдел, приспособиться, адаптируйся, епті, ловкий, шымыр, крепкий, выносливый, нәзік, нежный. Жақсы, келесі слайдқа көшетін болсақ, жасанды интеллект көмегімен жайлауға саяхат жасайық. Ендеше жасанды интеллект көмегімен жайлауға саяхат жасайық. Сіздерге осы видеоны көрсеткім келеді. Ендеше видеоға назар аударамыз. Қазақ отбасы түйеге жүгі артып атпен көшіп келеді. Алдарында созылып жатқан жасыл жайлау, алыста таулар мен өзен көрінеді. Аспанда құстар ұшып жүр. Бәрі қуанышты, балалар шат-шадыман, киіз үйлер тігіліп жатыр. Әйелдер үй іргесін түзеп жүр, ер адамдар отын жарып, малды суғарып жатыр. Балалар айнала жүгіріп, қозы қоймен ойнап жүр. Табиғат әдемі, гүлдер, көкорай шалғын, өзеннің сылдыры естіледі. Дастархан жайылған, домбыра тартып, ән шырқалып жатыр. Қазақ ұлттық киіміндегі адамдар би билеп жүр. Балалар асық атып ойындар ойнап жатыр. Малдың көкке жайылып жүргені көрінеді. Жайлау тынышталып, от жағылған. Жастар шоғырланып ән, жыр айтып отыр. Оттың жалыны жан-жақты жарықтандырып тұр. Аспанда жұлдыздар жарқырап тұр. Жайлау бақыт пен береке мекені. Осындай жайлау қазақ халқының қазынасы. Өте жақсы. Жайлауға саяхатты жасадық. Енді келесі тақырыбымыз бойынша бірнеше тапсырмаларды орындаймыз. Мағынаны тап, сөйлемдерді оқып, қайсысы тура, қайсысы ауыспалы мағына екенін белгіле. Күн бүгін жылы болды. Әжемнің сөзі жылы естіледі. Өзеннің суы терең, оның ойы терең. Киіз үйдің іші жарық, оның болашағы жарық. Бұлақтың суы таза, оның жүрегі таза. Сөздің тура мағынасы және ауыспалы мағынасын анықтаймыз. Тапсырма бойынша дескриптор беріледі. Мағыналарды дұрыс ажырата алады. Жеке сөздің тура мағынасы мен ауыспалы мағынасын анықтайды. Тура және ауыспалы мағыналы сөздерді мағынасына қарай екі топқа жіктейді. Келесі тапсырма: берілген сөздерді мәтіннен тауып, морфологиялық талдау жасаңыз. Шымыр, епті, нәзік сөздеріне морфологиялық талдау жасау. Дескриптор мәтіннен берілген сөзді табады, сөз табын анықтайды, зат есім, етістік, сын есім және тағы басқа. Сөз құрамын дұрыс көрсетеді, талдауды құрылымға сәйкес жазады.
Ендеше морфологиялық тапсырманы тексерейік. Тапсырманы мұқият тексеру. Шымыр. Сөз табы сын есім, сөз құрамы түбір. Мағынасы денелі, берік. Епті. Сөз табы сын есім, сөз құрамы туынды сөз. Мағынасы икемді, шебер. Түбірі еп, ті зат есімнен сын есім тудырушы жұрнақ. Келесі сөз нәзік. Сөз табы сын есім, сөз құрамы түбір. Мағынасы сүйкімді, әдемі. Ендеше балалар, сіздерге комикс кітапшасын ұсынғым келеді. Комикс кітапшасын оқи отырып, келесі тапсырмаларды орындай аласыздар. Мәтін. Сәлем досым, қалың қалай? Жаз бойы жайлауда болып, электронды поштамды бүгін аштым. Көп хат келіпті. Сенің хатыңды алдым, рахмет. Ертөре, жазғы демалыс қалай өткіздің? Сен жайлауда болдың ба? Мен жазда жайлауда болдым. Өзеннен балық ауладым. Ауылдың тыныс тіршілігі басқаша. Әжем самаурынмен шай қайнатты. Мен әжеме көмектестім. Әжем қазанға әртүрлі тамақ пісіреді. Әсіресе қуырдағы дәмді. Жайлаудың ауасы таза әрі салқын. Самал желі мен бұлақтың суын айтсаңшы. Үйдің жанында су ағып жатыр. Ол су таудың етегіндегі бұлақтан басталады. Сондықтан жайлау ақ бұлақ деп аталады. Айнала гүлдер мен ағаштар. Жер кілем секілді жап-жасыл. Ауылдың қаладан айырмашылығы көп. Жергілікті тұрғындар өте қонақжай. Мен биыл бірінші рет атқа міндім. Атама мал бағуға көмектестім. Ауыл өміріне тез бейімделдім. Атам, қаланың балалары нәзік болады дейді. Енді мен де ауыл балалары сияқты шымыр, әрі епті боламын. Менің жазғы демалысым көңілді өтті. Сен жазғы демалыста не істедің? Жазып жібер. Сәлеммен досың, Нұрасыл. Комикс кітапшалары арқылы бірнеше тапсырмаларды орындаймыз. Дұрыс, бұрыс. Төмендегі сөйлемдерді оқып, дұрыс немесе бұрыс деп белгілеңдер. Нұрасыл жазғы демалыста жайлауда болды. Әжесі қазанға палау пісірді. Жайлау ақ бұлақ деп аталады. Нұрасыл жазда атқа мінді. Жайлаудың ауасы лас болды. Нұрасыл атасына мал бағуға көмектесті. Келесі тапсырма. Жағдаят. Сен қалада тұрасың. Жазда ауылға қыдырып бардың. Досың сенен, ауылдың өмірі қалаға қарағанда несімен ерекше? Деп сұрады. Сен ауыл өмірінің 2-3 жақсы жақтарын атап жазып бер. Таза, ауа, қонақжай, адамдар, атқа міну, табиғат, тағы басқа қажетті сөздерді пайдаланып, жақсы жақтарын атап айтып бер. Келесі тапсырма. Сұрақтарға жауап бер. Нұрасыл қайда демалды? Ол кімге көмектесті? Жайлау неге Ақбұлақ деп аталды? Әжесі қазанға не пісірді? Нұрасыл ауыл балалары сияқты қандай болғысы келеді? Ендеше балалар, біздің осымен жайлауға саяхатымыз аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Жайлау тақырыбымыз өте қызықты болды деген сенімдемін. Келесі бізде жетістік баспалдағы, яғни сөздік қорымды толықтырдым, тура және ауыспалы мағынаны ажырата аламын, талдау барысында қосымшаларды ажырата аламын. Яғни жетістік баспалдағын толтырамыз. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.